сәлеметсіздер ме көрермендер, біліп жүрегіңді жазылып лайк басуды сұраймын. Білесіздер ғой, әр неде мен қосымшаға шоу жасаймын, сонымен қатар PayPal-ге ашамыз. Иә, тіркелу менде бар. Иә, қалай тіркеледі десеңіз, осы видеоның астына плейлист тастап кетермін, потому что мен қалай тіркеледі деген көрсетсем, ой, ол деген кәдімгі телефон номер керек болады, почта керек болады. PayPal дегеніміз Америка құрама штатының несе платежный системасы, иә, интернетке арналған, баяғы сонау 98 ба, сондай. Иә, так, біз мына жерге кіріп, бұл деген PayPal деген, сіз біреуге ақша жібере аласыз, картаңызда привязка жасағаннан кейін ол содан списание жүреді, как покупка ретінде. Иә, бір жерден магазин сатып алғанда PayPal просто посредник, ол не обязательно PayPal-ге ақша салып сосын барып, PayPal бұл жерде посредник. Мысалы басқа платежный система, оны толтыру керек, сосын барып төлеу керек қой. Бұл жерде, бұл екі жерде посредник просто. Ол картаңыздан списание жүреді, бірақ как будто PayPal-мен төлеп жатырсыз, на самом деле. Так, мына жерге басқаннан кейін біз мына жерде аваны өзгертуге болады. Ава деген суретіңізді қойсаңыз болады. Complete your personal profile десеңіз. Пароль сұрайды көбіне. Мына логин ауыстырып соғады, осыған ақша жіберуге болады. Мына жерде мынаны ауыстыруға болады. Одан кейін ава, локация, сейф болса сіздерге. Келесі personal info деген біз почта өзгертіп соғуға болады, номер өзгертіп соғуға болады, адрес өзгертуге болады. Так, логин and security деген, мынау күшті passkey деген немен кіріп отырсыз, опечатка пальца, пин код жазып деген сияқты. Ключмен соны жасап қойдым, сіздерде жасап алыңыздар. Не обязательно там пароль жаза береді, но часто пароль сұрайды, ол да дұрыс қой. Енді дата and privacy деген, мынау сіздің данныйларыңыз, мынау блокированный контакт, өзіңіздің бірдеңеңіз скачать ету болады, бағанағы номерді да өзгертуге болады. Correct your data деген, аккаунтыңызды өшіріп тастауға болады мына жерде. Так, келесі бізде notification preferences деген, ол уведомленияларды қосу, өшіру деген сияқты. Маркетинг деген почтаңызға келетін неше түрлі жаңалықтарды өшіру, қосу, ұсыныстар, опростар, сейфти, бәріне отписаться етуге болады. Келесі message center мен help, ол көмек. Close your account деген, ол аккаунтты түбегейлі өшіру. Close. Сақ болыңыздар, өшірер алдында шығып кету аккаунттан. Келесі бізде payments, мына жерде сіздің нелеріңіз тұрады, кімге жібердіңіз, қай магазиннен сатып алдыңыз, қанша ақша шығардыңыз деген журнал ғой былай айтқанда. Так, payments нелер тұрады, платеждар, wallet дегенде біз мына картамызды қосуға болады, егер ақшаңыз болса. Add banks, мынаны басамыз, add banks, одан кейін мынаны басамыз, banks. Жоқ, кешіріңіздер, бұл Америка құрама штаттарының азаматына. Debit and credit cards деген бар. Сканировать етуге болады бірден, немесе қолмен сканир, enter your card деп қолмен жазу, сканировать. Так, сіздерге дұрыс көрінбей тұрса қоймаңыз. Так, мик жазылды, NCV код жазамын. Link card басамын. Так, болды. Астын басам, болды. Обновление жаза берейін. Қай карт қосылған. Болды, мен үстіне басып, бағанағыдай перевод деп картаға жіберуге болады. Комиссия 2024 жылы $5 суммаға байланысты емес. Анда $2000 жіберсеңіз де, $10 жіберсеңіз де, бәрібір $5. Біліп жүрегімге жазылып, осы видео лайк басуды сұраймын. Так, сосын қандай не. Тоже бизнесмен айналысуға болады, шетелдерге ғой. Енді ақша жіберуге болады, сен payments деп басқа біреуге. Так, тоже бана PayPal мына жерде высвечивается деді туда. Түсіндіңіздер ғой да. Мысалы бір магазин PayPal арқылы кетемін десеңіз, PayPal арқылы, онда осы уже мен картам привязка жасадым ғой, мынадан ақша списание жүреді де, бірақ PayPal деп аккаунтымды жазамын, бағана почтамды болды, списание мынадан жүреді. Просто PayPal посредник былай айтқанда. Ал PayPal-дан ақша қалай алады, қалай тіркейді деген сұрақ туындаса, менде бар, видеоның астына тастап кетемін. Просто ұзақ неді, қысқа нұсқа таныстырып кеткенмін ғой. Қалай нетеді,
И вообще бұл 2300 ба 2400 комиссия, поэтому бір одан да бір көрсетіп жібердім. Кез келген Қазақстанның картасына ақша аударуға болады. Иә, лайк басып подписаться басуға сұраймын. Так, егер картаны көшіремін десеңіз, мына валютке кіресіз, мынаның үстіне басамыз. Иә. Так, біз editте өзгертуге болады, remove деп, бағанағыдай give ethnic name деп атын ауыстыруға болады, remove деп. Я мучит просто вот. Так, обновление сообщений. Вот, пишет. Я услай почта за хабарлама гелит, а тіркеген я хат гелит, я не считаю акция, айтты мол, сонда бір келу отырат, я. Каспиг аударуға бола ма, дейсе, я болад. Ақша 1-2 секунд түсет, комиссия 5 доллар, я. Халық банк барлық Қазақстанның картасына ақша аударуға болады. Барлық Қазақстанның картасымен жұмыс жасайды, я. Біліп жүреңге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.